Достар, эфирде Лиана Қуанышқызы. Бүгін мен сендерге велик айдап көрсетемін. Великтің кішкентайынан бастап үлкеніне дейін түрі бар. Мысалы, ең кішкентай біріншісі ол балдырған, келесі міне өйстіп таралып кетеді. Ал Аяғымыз. Және аяғымызды педальға дұрыстап қойып аламыз. Рульді бүйтіп қисайтпай, бұрмай, түзу ұстап барамыз. Міне, бүйтіп түзу ұстаймыз. Да жүреміз, өзімізге сенеміз. Міне. Және де біз абайлаймыз. Егер де сендер түзу ұстамасаңдар, сендер құлап қаласыңдар, бір жерлеріңді жарақаттап аласыңдар.